Әбілқайырхан ескерткішінің жегіне арнайы орындықтар қойылған. Соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлері алаңдағы көріністі алаңсыз тамашалау үшін. Құрметті қонақтар жайғасқан бойда үш күннен бер толастамай тұрған жаңбыр тағы себелеп жөнелді. Алайда ұйымдастырушылар қарияларды жауратқан жоқ. Бірнеше қалтаға салынып әкелген қолшатыр мезетте таратылып берілді. Белгіленген уақытта мерекелік бағдарламада басталды. Композицияларына 1000 адам қатысты, ал флешмобқа 6000-нан аса ақтөбелік жиналды. Оның 5000-ы мектеп оқушылары, колледж, жоғарғы оқу орнының студенттері. Заң институты Талғат Бегелдинов атындағы Қорғаныс күштер әскери институтының курсанттары мен Есет Батыр атындағы әскери полиция мектеп-интернатының тыңдаушылары, спортшылары. Осады әнге арманым, кеседі ойдың орманым. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов өңір тұрғындарын Ұлы Отан соғысының ардагерлерімен тылда тер төккен қарияларды жеңістің 70 жылдығымен құттықтап бейбіт өмір тіледі. Құрметті соғыс және еңбек ардагерлері, құрметті ақтөбеліктер, баршаңызды жеңістің 70 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Осыдан 70 жыл бұрын аталарымыз бен әкелеріміз адамзаттың қасжауы фашизмді талқандады. Бұл соғыста кеңес одағының халқы үлкен батылдық пен төзімділіктің ерекше үлгісін көрсетті. Жылдан жылға алыстағанымен отан қорғаушылардың жасаған ерліктері мәңгілік, және ол уақыт ағысымен жоғалып кетпейді. Соғыс ардагерлерінің ұрпақтары майдангер ата, әке ағаларының портретін алаңға алып шықты. Кей портреттегі майдангерлерге жеңістің 70 жылдығын көруді жазбады. Қазақстанда екінші дүниежүзілік соғыстың зардабын тартпаған бірде-бір отбасы жоқ. Бүгінде әр қазақстандық Ұлы Отан соғыс ардагерінің ұрпағы және олардың кез келгені майдангер жеңімпаздар жөнінде естеліктермен бөлісе алады. Айсин Жамиль Айсович 1928 жылы дүниеге келген. Ойыл ауданында, Ақтөбе облысында. Бұл жанағы 14 жасында, 1942 жасында, 14 жасында жанағы фронттарға енді жұмыс жасаған, қазған, осында шаруашылық жұмыс. Және 51 жылы бастап армияға, 3 жыл, 8 ай армияда болған. Бұл кісім. Көзі тірі ма атаңыз? Иә, қазір тірі, бала шағасы бар. Немере шөбере сүйіп отқан кісі. Нұржаубаев Нағашыбай Нағашатан Қызылорда облысы Қазалы станциясында дүниеге келген. Және де бұл кісі 1944 жылы 47 жылдары стрелок болып қызмет атқарған. Яғни 47 жылдары құрмет егері атағына ие болған. Қазір 86 жылы қайтыс болды. Енді қазір 70 жылдығымен барлық қазақстандықтарды құттықтаймын. Үлкен аталарымыз, осы қатысқан аталарымыз, әжелеріміз барлығы аман болсын. Әкемнің айтуы бойынша атам Воронеж майданында соғысқа қатысқан 1941-45 жылдар аралығында. Енді өзім атамды көрген жоқпын. Сол әкемнің айтуы бойынша Ворошиловтың қолынан майданға тексерістен өттіп қатысқан соғысқа. Флешмоб әрі қарай осы батыр ұрпақтарының шеруімен жалғасты. Оларға 44 ақтөбелік батырдың портретін ұстаған Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институтының курсанттары да қосылды. Шерушілер Әбілқайырхан даңғылы мен Әлия Молдағұлова даңғылына дейін жүріп өтті. Шерушілердің бір бөлігі мәңгілік алауға, екінші бөлігі Әлия Молдағұлова мемориалдық кешеніне, Батырлар аллеясына тағзым жасап гүл шоқтарын қойды. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік.